Саламатсыздар, ассаламу алейкум, қалдарыңыз қалай? Біліп жүремінгі жазылыңыз, лайк басыңыз, иә, лайк басыңыз, қолдап кетіңіз, мені 93% адам жазылмай қарайтын, аула бейдіні достар. Так, сумкіде не болу керек? Сумкіде енді пауэрбанк болу керек, себебі пауэрбанк болмаса сіздің телефоныңыз тез разрядталады, яғни сіз амал жоқ. Кафе болсын, дүкен болсын, зарядта отырасыз, үйге бару ұзақ, сондықтан иә, пауэрбанк телефон зарядтайтын болу керек сіздерде. Иә, олар арзан тұрады, так оның қанша тұратынын айтпаймыз, себебі мен қандай курьерде қандай шығын бар деген айттым. Так, бізде енді ішінде енді міндетті түрде телефонға айтпақшы, не жазып алыңыздар, запись звонка, мысалы кері адрес нетпейтін, мүмкін керек болып қалар деген сияқты, не дейтін, приложениенің ішінде бәрі көрсетеді, бірақ сонда да мүмкін бірдеме айтып қалар, естімей қаласыз деген сияқты. Так, наушник енді по желанию, өздеріңіз білесіздер не деген сияқты. Иә, қыс болса, күз болса, көктем болса, бір жылы киім салып қойыңыздар. Иә, мүмкін бір тоңып қаласыз, ішіңізге киіп аласыз деген сияқты. Нағыз сумкаңыз үлкен болса, жаңбыр жауады деген уақыттары ана жаңбыр жабатын алдайтын еді, бір үстіне киім киетін бар, арнайы жаңбыр өткізбейтін, сондай сіздерге алып алуға кеңес беремін, бірақ өз басым алмаймын. Бірақ сонда да мүмкін жаңбыр жауады деген сияқты, не нағыз ол ыңғайсыз болса, онда зонтик алуға болады. Иә, зонтиктің кішкентай түрлері бар деген сияқты. Иә, так, проводтар алып жүріңіз. Иә, зарядтайтын, себебі иә, проводтар керек қой, енді телефоныңыз зарядтағанда бағанағыдай адаптерлер, сонда не болады. Иә, так, су онда оны айтпаймын мен, бірақ енді ақша экономдайын білсеңіз, онда суды да ішіне 0,5 болсын, 1 литр болсын су алуға, 1 литр ауыр болып кетеді, 0,5-те де жарайды, енді ақша экономдайын білсеңіз. Иә, так, болды осы айтатыным. Не керек тағы сіздерге? Иә, өздеріңізге енді керекті жеке нелер. Иә, айтпақшы, салфетка салып жүруге болады, ана қолыңыз лас болғанда сүрте қылып салатын антисептик салып жүруге де болады. Мен сондайларды салып жүру, енді по желанию, олар өздеріңіз білесіздер. Иә, біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Иә, мен барынша көмек көрсеттім деген ойдамын.